Жаз келе тұр алдымызда жалпы құрылыстың сезоны басталды десек болады. Бұндай саланы біз алғаш рет түсіп тұрмыз деп айтсақ болады. Квадрат қанша болды? 1,5 миллион. 1,5 миллион болады, иә. Таза өзінің құны қанша? Таза құны 50% ғой. Таза пайда 50%. 50%-ның ішінде жұмыскерлердің ақысы кіреді ме? Жұмыскерлердің ақысы, шикізаттар кіреді. Қазақстан. Екінші өндіріс. Иә, біз. Бұдан басқа ешкімде жоқ. Жоқ, ешкімде жоқ. Так, мынандай брусчаткалар әрбір үйге керек деп ойлаймын, өйткені бізде брусчатка как пирожки өтеді ғой біздің Қазақстанда. Бұл саланы жалпы қанша ақшамен бастап болады, қанша ақша табуға болады күніне? Енді жоқ дегенде 100-120 мың теңгеге дейін табыс таба аласыз. Солдат ақша да көп емес. Бұл өндірісті өз қалаңызда ашсаңыз алғашқылардың бірі болып ашасыз, тура ондай осындай өндірісті. Квадратын 5 мыңнан болмаса 7 мыңнан сатсаңыз болады, ол өз еркіңізде баға ғой. Видеоның соңына дейін көріңіздер. Қайырлы күн достар, есімім Ұлан Құрманғалиев. Бұл Сала таңдау каналы, құрметті достар. Көктем басталды, жаз келе тұр, алдымызда жалпы құрылыстың сезоны басталды десек болады. Енді сол құрылысқа таман қандай өндіріспен айналысамын деген сұраққа жауап беріп кетейік. Біздің қазақ көбінесе қызметтен гөрі, саудадан гөрі өндірісті жақсы көреді. Ал өндірістің ішінде әрине бәрі кірпіш шығарғысы келеді, болмаса фасад шығарғысы келеді. Фасад пен кірпіш сияқты тура сұраныстағы бір саламен таныстырып кетейік. Өткен жылда таныстырғанбыз, бірақ бұл саланы, бұндай саланы біз алғаш рет түсіріп тұрмыз деп айтсақ болады. Жалпы Қазақстан бойынша бүгін біз түсіретін сала Қазақстанда бір ақ жерде бар. Екіншісі осы Шымкент қаласында. Біріншісі ол бізге сырттан Дагестаннан, яғни Ресей қаласынан келіп өндіріс ашып, біздің Қазақстанда дүкендер ашып, үлкен бір желі жасап, сеть жасап сатып жатқан өндірістер бар. Ол сырттан келген. Біздің Қазақстанның ішінде франшиза сатып жатқан жоқ, және де оны обучениесін өтіп жатқан жоқ. Біз өзіміз өткен жылы хабарласып звондағанбыз. Яғни бұл бізде мраморный брусчаткалар деп аталады. Төмен жағы қарасаңыздар көрсеңіздер болады. Мынау бізде под дерево дейді, яғни болмаса жаңағындай паркет ретінде жасалған. Өздеріңіз қарасаңыздар, жалпы Қазақстанның кез келген аудан қаласын қарасаңыздар, тура осындай брусчаткалар таппайсыздар. Яғни уже ағаш форматында, паркет форматында жасалған брусчаткалар. Квадраты бұлардың 5 мың мен 7 мың теңгенің арасында себестоимыз 2,5 мың теңге, таза қалатын пайда 2,5 мың теңге. Яғни 2,5 мың теңгенің ішінде шикізаты, жұмысы бәрі кіреді. 2,5 мың теңге таза қалады. Брусчатканы жалпы тапсырыс бергенде кемі 100 квадратқа заказ береді. Яғни 100 квадраттың 5 мыңнан 500 мың теңге таза пайда 200 мың теңге деп айтсақ та болады. Негізі ең төмен заказ. Ары қарай да қарасаңыздар болады. Бүгінгі біздің көрсеткен брусчаткаларды біздің каналдан ғана көресіз, және бұл саланы үйрететін адамдар жоқ деп айтсақ болады. Міне былайынан қараңыздар, мынау да тура сол паркет сияқты. Мынау бізде Амстердам Старый Город тендері, яғни ескі қала Амстердамның несінде бұндай брусчаткалар бар, бірақ тура осы сияқты бетінде жылтырланған мраморный түрі жоқ. Ары қарай кетейік, мынау бізде каменный цветок, тасты гүл дей ме, қалай дейді, болмаса жарылған тастарға ұқсайды біздің. Жалпы хит тренд болған осы екі брусчатка деп айтсам болады, екі үшеуі. Біздің ескі брусчаткалар тұр, біздің баяғы міне 3,5 мың, 4 мың теңге, 2,5 мың теңгеден. Бірақ бұлардың заманы өтті, қазіргі осы брусчаткалардың заманы келді десек болады. Мына брусчаткалар нарықта бар бұлар. Бұл саланы жалпы қанша ақшамен бастап болады, қанша ақша табуға болады күніне? Енді жоқ дегенде 100-120 мың теңгеге дейін табыс таба аласыз. Салынатын ақша да көп емес. Бұл өндірісті өз қалаңызда ашсаңыз алғашқылардың бірі болып ашасыз, тура ондай осындай өндірісті. Квадратын 5 мыңнан болмаса 7 мыңнан сатсаңыз болады, ол өз еркіңізде баға ғой. Видеоның соңына дейін көріңіздер. Сұхбатымызды жалғастырайық, бүгінгі кейіпкерімізбен танысуға. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум, қайсыздар? Есімің? Есімім Асылбек болады. Асылбек, брусчатка саласында неше жыл болды? 2 жыл болды істеп жатқанымызға, обычный брусчатканы. Ал мына саланы, именно осы брусчатканы істеп жатқанымызға 1 ай көлемінде болды. Енді 2 жыл болды деп отыр, мына арт жақтарыңызға қарасаңыздар, мына жерде ескі брусчатканың формалары да, жалпы қалған қалдықтары да көрініп тұр. Енді брусчатка асанын формамен жасағаннан кейін, мына ескі брусчатканы жинап қойғандарыңыз көрініп тұр. Бұл енді ескі брусчатканы 10 адам бір. Негізі конкурент көп қой ескі брусчатка? Ескі брусчаткада иә, көп и көп арзан. Адам істей алады. И арзан, иә. Арзан бағасы қаншаға дейін барады ол? 2,5-3 мың теңгеден. Квадраты? Квадратына. Ал бұл сендердің өнімдерінде? Бұл жаңа технология болғаннан кейін мрамор из бетона деп аталады бұл технология. Сол үшін бұл баға қымбатырақ болады қазіргі заманда. 5 мың теңгеден сатып жатырмыз. Конкуренттер қаншадан сатып отыр бұны? Конкуренттер қазір бізде Қазақстан бойынша бір ақ конкурент бар. Оның өзі шетелдік компания, Россияның жігіттері істеп жатыр. Олар 7700-ден сатып жатыр квадратына. Қазақстанға кіргенде ең алғаш қаншадан сатты? Ең алған кірген кезде 8,5-8,5-нан сатты ең алғаш. Қазірдің өзі 7700 болды. Қазір 7700. Сезон енді басталып жатыр. Сезон енді басталып жатқанда 7700. Біз осы бағаны көру үшін именно Алматыға арнайы барып, көріп, зерттеп 7700-ден екен бағаны біліп, көріп қайттық. Жаңа технологияны қайдан алдыңдар? Біз өзіміз Россиядан оқыдық, онлайн оқыдық. 900 мың теңгеге оқыдық.
Ейт өзіміз бастағанымыз бір ай болды, істеп жатырмыз. Алғашқы заказ қабылдадыңдар ма? Алғашқы заказ қабылдадық, 300 квадратты қабылдадық. Қанша теңгеден? Темный мрамор 5000 теңгеден. 300 квадрат қанша болды? 1,5 миллион. 1,5 миллион болады, иә. Таза өзіндік құны қанша? Таза құны 50% ғой. Таза пайда 50%. 50%-ның ішінде жұмыскерлердің ақысы кіреді ме? Жұмыскерлердің ақысы шикізаттар кіреді. Жұмыскерлердің ақысы квадрат қанша болып тұр? Квадрат 700 теңгеден береміз бұл жігіттерге. Бұлар 300 квадрат қанша өтеп отырсыңдар? 300 квадратты 5 күнде күйіп тастап бітіреді. Күйіп бітіруге болады да. Көп болды күйіп. Мысалға енді жаңа технологияға қанша ақша салдыңдар? 2,5 миллион салдық. Обучениеден бөлек. Оның ішінде аппарат, бүкіл цемент, осы жерде бүкіл шикізат бәрі кіреді. Қазір оның бәрін жеке-жеке көрсетіп кетеміз. Так, ең бірінші мына нелермен танысайықшы. Стенка дейді ғой енді, брушеткада стенка бұл жігіттерді Алматы, ой, Шымкент қаланың ортасында тұр екен. Біз қазір өндіріс орнына келдік. Негізгі хит болған, тренд болып тұрған осы үш ассортимент қой. Иә, үш ассортимент осы каменный цветок форма аталады. Және де мына жақта міне корабельная доска и және де Амстердам. Бұл Амстердам жаңа бета шершавый кожа дейді бұны. Жаңа бұл форма ешкімде жоқ Қазақстан бойынша. Енді шыққан формалардың бірі. Сондықтан осы үшеуі данный время сұраныста. Жа, Ресейден келген нелердің қанша дүкендері бар деді? Қазақстан бойынша қанша? Қазақстан бойынша 2 өндіріс бар, 5 қалада магазиндері бар. Ұшатқы саласы бойынша именно осы 5 қалада магазиндер бар. Так, үйрете ме олар? Жоқ, олар үйретпейді. Біз олардан сұрадық. Ешқандай үйретпейді. Енді өткен жылы мен де айтқан болатынмын негізі, ол конкуренттерді білеміз. Instagram-ға шықсаң солар ғана шығады. Жалпы Қазақстанға сатып отқан франшиза сатпайды. Және де үйретпейді. Ешкімді оқытпайды. Франшиза сатпайды, жалғыз өздері ғана айналысады. Және де өндірістерін бәрі өздері ашқан. Яғни біздің қазақстандықтарға өндірісті бермеген деп айтсақ болады. Енді біздікілер жұмыс істейтін шығар. Қысқаша айтқанда, қанша ақшамен бастап отқаны? 2,5 миллионмен таза бастап кетуге болады. Так, обучениеден бөлек. Қанша квадрат шығарады бұл 2,5 миллион бастаса? Бастапқыға 60 квадрат, 50 квадрат құюға болады күніне. Форма алады. Иә, стабильно. Так, жаңа айтып отырмыз ғой, күнде жоқ дегенде 100 квадрат, 50 квадрат қабылдасаң, орташа есеппен 50 мен 150 мыңның арасында пайда табуға болады ма? Бәрінде болады. 100 квадраттан көп болса, 100 квадрат қанша адам құяды? 100 квадратта 3 адам құяды. Қанша сағатта? 12 сағатта күнде, бір күнде көп. Бір сменде. Иә, бір сменде бітіріп шығады. Аха, кебу уақыты қанша? Кебу уақыты тоже 24 сағат. Арнайы жылтатын бөлме керек пе? Керек. Иә, керек оған арнайы жылтатын бөлме. Мына күн суып жатқан кезде жазда керек болады ма? Жазда керек болады. Күн суып жатқан кезде ол енді ашық аспан астында сақтауға болмайды. Өзінің бұның технологиясы сақтау жолы да бөлек. А күннің астында болмай ма? Жоқ, болмайды. Так, өндірісті бастағанға керекті қанша зат бар? Керекті бұл жерде 3 сат алған біз негізі. Негізі 3 сатпен жасауға болады. Біз дополнительно көбірек шығару үшін міне 4-ші сатты қостық. 2 вибростол, 2 бетономешалка. Бетономешалка қанша тұрады? Анау 155 мың теңге тұрады. Мынауш? 550 мың. Аха, вибростолдар? 230 мыңнан тұрады. Екеуі де ме? Иә. 230 мың, 230 мың. 460 мың болады. Екеуі 460 мың, мынау 500 мың, 1 миллион теңге. 1 миллион теңгеге де бастауға болады осы. Иә, 1 миллион. Так, одан кейін форма аласыңдар да? Иә, форма аламыз. Форма бұл жерде бізде 500 мыңға бастапқы форма алып, істеп құйып кетуге болады. Квадрат қанша болып тұр форманы? Квадрат форма 5000 теңгеден, ол бір әр форма енді күтіп ұсталып, күтіп құйылса, 100 реттен құюға болады. Жаңа технология деп отырсыңдар, ол технологиялар, формалар бар ма? Әрине бар технология. Форма бар, бірақ технология жоқ па? Иә. Екеуі де бар. Форма да бар, технология да бар. Жоқ, технология сендерде бар, басқаларда ше. А, басқаларда ондай технология жоқ, ешкім үйретпейді. Жаңағыдай басты көтеріп айта аласыңдар ма? Қазақстан бойынша екінші өндіріс. Иә, біз. Бұдан басқа ешкімде жоқ. Жоқ, ешкімде жоқ. Так, сурет, видео кадрларын бәріне қосатын боламыз. Енді көрсеңіздер шынымен таңғаласыздар. Таңғалатындай енді өнім десек болады, өйткені мынандай брушеткалар енді әрбір үйге керек деп ойлаймын. Өйткені бізде брушетка как пирожки өтеді ғой біздің Қазақстанда. Және де бұл саланың сұранысы өте жоғары, дұрыс па? Әрине, өте жоғары. Енді сезоны басталып кетті. Сезон енді басталып жатыр. Алдағы уақытта брушеткамен келген көп қазақ кісілер, көп кісілер бізді шақырды үйіне. Және де 300 квадрат алдық. Так, мына жақта көріп тұр өнімдерін шығарып жатқан. Бұл енді сонда беті мрамор болып тұр ма? Соның бұрғақшылығы ескі мрамор, ескі бұршатты? Мрамор из бетона деген технология болғандықтан бұл беті под мрамор жүреді барлығы. Кепілдік бар ма өзінде? Әрине кепілдік бар, 3 жыл мен 5 жылдың арасында. Жалпы өндіріс ашқанға қанша квадрат керек? Өндіріс ашқанға 200-250 квадратта жетеді негізі ашуға. Так, полкаларыңды көрсек болады ма мына жақтан? Пушкамен жылдастырам. Пушка бұл біз февраль уақытында өзіміз құйғаннан кейін барып жылыттық. Данный время пушка керек емес. Қазір осы комнатный температура жетеді. Комнатный температура жетеді.
Да көріп тұрсыздар енді ДСП мен полка жасасаған қалай қолайлы екен ол? Өте қолайлы және бюджетный бұл. Арзан түседі. Чем полка әр жасағаннан көрі. Кисайып бет қамай ма? Жоқ, ешқандай. Асты основание жақсы болса, түзу болса, түзу тұрады. Пол түзу болу керек. Пол түзу болу керек. Так, құрметті достар, енді осы брусчатканы біз кеңес береміз. Өткен жылда кеңес бергенмін, өндіріс ашам деген адамдарға жалпы. Әсіресе фасад саласына кірем деген адамдар болса, негізі фасадтан көрі брусчатка жасаған дұрыс. Өйткені біздің байекендердің және де үй салған адамдардың көбінесе есігін алдына брусчатка төсейді және де брусчатканың ерекшесін іздейді. Ақшасы бар адамдар әрине бізде көп. Сол ақшаларына қарай мен де жақсы пайда табады. Кем дегенде 50 квадрат қабылдаған өзінде 5 мың теңгеден. Білмеймін, 100 мың теңге таза пайда былай да былай табасыздар. Егер 300 квадрат қабылдасаңыздар, онда ол жерде 700 мыңға дейін пайда табуға болады. 700 мен 600 мың дегеннің арасында бұл 2-3 күннің ішінде табатын пайдаңыз. Салған ақшаңызды әрине айтқанда бірге берсеп, технологияны бәрі бірге бір қабылдасаңыздар, бір айдың ішінде ақтап алып шығуға болады. Ары қарай үлкейтемін, үлкен бір кәсіп жасаймын, болашаққа қарай нетемін десеңіздер, тура осы технологиямен алысқа шабуға болады. Енді жаңа технологияны ғана үйретесіңдер ме, ескіні сұраса ескіні үйрете аласыңдар ма? Екеуін де үйрете аламыз, бірақ основной біз только жаңа технологиямен істейміз, осыны ғана үйретеміз. Әр қаладан қанша адамға? 5 адамнан істей беруге болады, өндіріс көп болған сайын жақсы бізде. Конкурент аспасы 5 адам шектеу? Иә, шектеу 5 адам. Үйретудің бағасы қанша? Алғашқы 5 адамға миллион, одан кейін 1,5 миллионнан. 1,5 миллион деген? 1,5 миллионнан үйретеміз. Оқыту офлайн болады ма? Офлайн болады, әрине осы жерде жүреді, балдармен істейді, 2 күн немесе 3 күн адам өзінің қабілетіне қарай. Кейбір адамдар онлайн деген жоқ па? Онлайн деген жоқ, только офлайн. Келіп үйрену керек. Иә, келіп үйрену керек. Форма алуды бәрін форма бәрін береміз, қай жерден алатынымызды, контактіні, полный шикізаттан ешқандай проблема жоқ. Полный. Состав неден тұрады? Состав шебен, құм, табылатын заттар. Бәрі табылатын зат. Цемент и 1-2 химия. Оның бәрі біздің Шымкентте нарықта бар. Жалпы Қазақстанда да бар. Қазақстанда да көп. Аха. Енді бұл брусчаткалардың атын жаңа қайталап өтіп кетші бір. Карабельная доска, мынау а каменный цветок. Пока осы екі форма. Интернеттен іздеп қарасаңыздар болады. Конкуренттер бар ма, осындай өндірістер жоқ па, бар ма, жоқ па? Жалпы сұраныс қалай болып тұр? Сұраныс қазіргі время енді біз бастап реклама 2-3 күн болды жібергенімізге. Жақсы сұраныс. Біз алдыңғы істеткен кісіміз ол өзіміздің танысымыз болғандықтан сразу істетіп жатыр, ол көріп алдағы енді шақырып жақсы болып жатыр. Шығып жатыр, енді шығып жатыр. Жалпы сезон басталды, сұраныс жақсы келеді. Сұраныс, иә. Сіздер үшін кішігірім эксперимент, ескі брусчатка мен жаңа брусчатканың артықшылығы жайлы. Бізде жаңа брусчатканың артықшылығы сусындырғыштығы өте төмен. Сусындырғыштың төмен болғандығынан бұның сапасы жоғарылайды. Оны жаңағы стяжкінің бетіне қатпар-қатпар болғанын көріп жатсаңыздар, ол сусындырғыштың көптігінен. Және де бұны міне байқап көрсеңіздер болады. Міне. Так су тұрмайды десе ше? Бетінде су тұрмайды. Долговечность көбейтеді бұл орысша айтқанда. Так сендер бұл жерде брусчаткадан бастап қосымша анандай нелерді жасап отырсыңдар ғой да? Да, бұл қосымша бордюр. Былай айтқанда отход шығармау, кейбір кезде сымен біткен кезде енді артық болып қалады, оны кішкентай бір сымен неге бола жасағысы келмейді, сол кезде жігіттер осындай құйып, бұл да бір дополнительно табыс көзі. Табыс көзі. Сосын ана жерде сендерде тағы да бір заттар тұр, лестницаның заттары. Суағар тұр, лестница тұр. Лестница цоколь тұр. Бұларды да көріп кетсек болады. Так, мынау бізде суағар, иә? Иә, бізде суағар. Бұл әр үй көп істете бермейді негізі. Егер істететін болса, бұл су жиналып осы жерден уклонмен жасалған нәрсе. Бұл бордюр. Ну? Бұл да бордюр. Тоже бордюр, иә? Мына жақта қалсын мыналар. Қырда да болады. Мынау бізде лестница. Мынау бұл цокольді қаптауға арналған бетон. Мынау лестницаның нелері? Лестницаның комплект. Комплект. Егер тапсырыс берсе, бұны да жасауға болады. Әрине, бұны да жасауға болады. Так, осы көріп тұрған заттың бәрін үйретесіңдер ма? Бұл көріп тұрған бәрін үйретеміз. Әртүрлі цветтер, расцветкі де. Полный технологияны үйретіп, подключ жасап береміз. Так, құрметті достар, бұл сала сосын андай қадырға қатты байланбаған. Дұрыс па? Әрине. Бұны кез келген адамға бір күнде жұмыскердің бәрін үйрете беруге болады. Үйретуге болады. Бір күнде, екі күнде үйреніп береді. Құрметті достар, енді біздің Сала таңдау каналының негізгі мақсаты сіздерді жаңадан шыққан саламен таныстыру, әсіресе осындай брусчаткалармен. Неге брусчатка? Өйткені сұраныс бар, конкурент жоқ, именно бұл салаға. Сұраныс бар, конкурент жоқ және де маржа жақсы, и одан кейін клиент табылмай қалуы мүмкін емес. И екінші соңғысы бұл өндіріс. Өндіріс болғаннан кейін енді бізде өндірісті дамыту керек. И бұл өндірісте шикізат жағынан проблема жоқ, шикізат Қазақстанда бар. Одан кейін бізге сырттан келіп істеп жатқаннан кейін бұл саланы өткен жылы біз звондадық сол брусчаткаға. Ресейден келгендерге звондады, франшиза сұрады, обучение сұрады, ютубқа түсірейік деді. Бізді былайша айтқан кезде метр жақындатпады.
Сотта мен ойлагам, мен бирөө чыксам миндеттүү түрдө бар, түшүрөмүз, көрсөтөмүз деп. Ар қаладан 5 адамга, кыш шаарлардан 2-3 адамга деп отур. Сотта мен Steam жасайм десеңиздер, жакшы сала издесеңиздер, калтаңызда бир 3-4 миллионуңуз, 2,5 миллионуңуз болсо, кандай салага кирүүгө ойлонуп жүрсөңүз, мен сезон кирип келатыр. Бир өндүрүшкө кирем деп ойлоп жүрсөңүз, ошо салага кирүүгө биз кеңеш беребиз. Акчаңызды миндеттүү түрдө актап аласыз. Технологияга өздөр кепилдик берет. Эң басы айтканда бир сезсеңиздер, өндүрүп чыгарып отсаңдар болот. Бул салада клиент таппай калуу мүмкүн эмес деп айтсак болот. Яны клиент 100% бар. Акчаңызды актап чыгасыз, үлкен өндүрүшкө дейин жеткизүүгө болот. Жалпы болашагы бар кәсіп деген адамдар болса, мына номерге хабарласып, өз қалаңыздан орын алыңыздар. Арнайы салатанды көрермендер үшін 5 адамға 1 миллион теңгеден береді. Ары қарай 1,5 миллион теңгеге бағасы қымбаттайды. Видео ұнаса лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар, достарыңызға таратуды ұмытпаңыздар. Сау саламат болыңыздар.